Иранның ядролық бағдарламасы жөніндегі келіссөздерді сәтті аяқтауға мүмкіндік зор. Мұны бүгін Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавров мәлімдеді. Айта кетсек, кездесу Швейцарияның Лозаннасында өтіп жатыр. Ал келісім жасауға берілген уақыт бірнеше сағаттан кейін аяқталу керек. Келіссөздерді дегерандық делегациямен АқШ, Ұлыбритания, Франция, Қытай, Ресей және Германия бас дипломаттары жүргізіп жатыр. Сыртқы істер министрлері әлі үш үлкен проблема бойынша ортақ мәмілеге келген жоқ. Олар келісімнің әрекет ету мерзімі Иранды халықаралық санкциядан босату және келісімнің шарттарын бұзған жағдайда Иранды қайтадан шектеуге алу мәселелері.